14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армысыздар, қадірлі көрермендер. Эфирде Жамбыл облысы әкімдігі денсаулық сақтау басқармасының ұлт саулығы хабары. Тұмау эпидемия және пандемия түрінде кең таралған, клиникалық ағымы ұзақ емес, жіті респираторлық вирусты инфекция. Тұмау эпидемиясы жыл сайын болатын үрдіс. Ол дене қызуының кенет көтерілуімен, жөтелмен, бас ауруымен, бұлшық еттің, тамақтың ауруымен, мұрынның бітеліп, түшкіруімен сипатталады. Күз мезгілінде еліміздің барлық емханаларында аталмыш инфекциямен күресу және оның алдын алу шаралары жүргізіледі. Жамбыл облысында жыл сайын орта есеппен жіті респираторлық вирусты инфекция және тұмау ауруымен 20-30 мыңнан астам науқас медициналық көмекке жүгінеді. Оның ішінде 60%-дан астамы 14 жасқа дейінгі балалар. Маусым сайын өрши түсетін жіті респираторлы жұқпалар мен тұмаудың алдын алу мен емдеу жолдары қандай? Жедел респираторлы вирусты инфекциялар дегеніміз не? Және ол қалай пайда болады? Кезекті ұлт саулық хабарының бүгінгі санын осы тақырыпқа арнамақшымыз. Олай болса, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Олар Жамбыл облысының санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің инфекциялық және паразиттік ауруларды эпидемиологиялық бақылау бөлімінің басшысы Ташырекова Назира Құдайбергенқызы. Облыстық жұқпалы аурулар ауруханасы бас дәрігерінің орынбасары Шымырбаев Талғат Жанатұлы және номер 5-ші қалалық емханасының жалпы тәжірибе дәрігері Шалқар Айна Ерланқызы. Қош келдіңіздер. Алғашқа сұрағымызды Назира Құдайбергенқызы өзіңізге қоймақшымын. Жалпы Жамбыл облысында мына тұмау бойынша бүгінгі эпидемиологиялық ахуал қалай болуда? Осы туралы айтсаңыз. Жалпы біз жылда әрбір жылдың 1-ші қазанынан бастап жіті респираторлы вирусты жұқпа, оның ішінде тұмаудың маусымдылығын өсуін байқаймыз. 2023 жылдың 1-ші қазанынан бастап бізде облыстың медициналық мекемелеріне жіті респираторлы вирусты жұқпа диагнозымен 86 мыңнан астам науқас тіркелді. Аталған науқастардың 14%-дан жоғары 14 жасқа дейінгі балалар екенін атап өту керек. Сонымен қатар біздің Жамбыл облысы аумағында тұмау тектес вирустарының айналымында тіркеліп жатыр. Біздің бүгінгі таңда 83 тұмау тектес вирустар, ол яғни парагрипп, аденовирус, РС вирус, бокавирус сияқты вирустардың айналымы жүзеге асуда. Және бізде бүгінгі күнге жалпы тұмау вирусының 8 жағдайы тіркелді, яғни 8 науқас тұмаумен ауырды. Тұмау вирусының типіне келетін болсақ, бұл А-типті, H3N2 подтипті вирусы анықталды. 8 науқастың ішінде бір науқас бізде жүкті әйел екенін. Әйел бүгінгі таңда барлық науқастар 100% сауығып, тұмаудан кейінгі бір асқынулар тіркелген жоқ. Жалпы мына санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті тарапынан осы тұмаудың алдын алу бойынша облыста қандай іс-шаралар жүргізілуде? Жалпы бізде жылда Жамбыл облысында мүдделі ведомстволармен кешенді жоспар құрылады. Осы жоспарға сәйкес бізде барлық медициналық мекемелер, стационарлар, емханалар тұмау және жіті респираторлы вирусты жұқпа диагнозымен ауырған науқастарға қажетті төсек орын қорын қарастырылған, жаңа тұмауға қарсы емдеу препараттары қарастырылды. Жаңа тұмаудың алдын алуға бағытталған барлық жаңа шаралар өз кезінде әрбір деңгейде ұйымдастырылып жатыр. Ең алдымен бұл бізде барлық медициналық мекемелер, мектепке дейінгі мекемелер, мектептерде азанғы және түскі сүзгілерінің жұмысы басталды. Яғни бала мектепке, бала бақшаға келер алдында міндетті түрде медициналық медицина қызметкерінің қарауынан кейін ғана кіргізіледі топқа. Сонымен қатар бүгінгі таңда бізде күнделікті мониторинг жүргізіп жатыр, яғни жіті респираторлы вирусты жұқпа тұмаумен ауырған науқастардың жас топтарына сәйкес мониторинг күнделікті жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта 6 айлық жүргізілуде, иә, жалпы республикада. 6 айлық жарияланды. Осы айлыққа сәйкес бізде халық арасында тұмаудың диагностикасы, жаңа клиникалық белгілері, алдын алу шаралары сияқты мәселелерді
ағарту жұмыстары белсенді жүргізіп жатыр. Халықта ақпараттарында жұмыстар жүргізді, Назира Құдайберген қызы. Жалпы екпе осы тұмаудың алдын алу үшін екпе салған дұрыс деп есептейсіз бе? Жалпы екпе жұмыстары қалай жүргізіледі? Әрине, тұмау бұл екпемен басқарылатын инфекциялардың бірі болып табылады. Қазақстан Республикасы үкіметінің 612-ші бұйрығына сәйкес бізде жылда тұмауға қарсы жергілікті бюджеттен екпе сатып алуға қаражат бөлінеді. 2020 жылы бізде 122605 доза вакцина алынды. Бүгінгі таңда барлық 122000-нан астам тұрғындар екпемен қамтылды. Егу кампаниясы бізде сәтті аяқталды. Жалпы облыс бойынша халық санының 10%-дан асқан бөлігін біз екпемен қамтыдық. Талғат Жанатұлы, жалпы жұқпалы аурулар ауруханасына бүгінгі таңда осы тұмау бойынша келіп түскендер, яғни қаралым қандай болуда? Иә, қазір алдында әріптестеріміз айтып өткендей, бұл көбінесе жас өспірімдер, яғни 14-17 жасқа дейінгі жас өспірімдер көптеп ауруда. Қазіргі таңда бұл жедел респираторлық вирустық инфекциялар, бұлар айтып өтетін болсақ, бұл жоғарғы тыныс жолдарының зақымдануымен, сонымен қатар жаңағы өкпе, бронх, пневмониялық, тағы да басқа ми қабаттарын зақымдаумен, менингенцефалиттік асқынулармен алып келген жағдайда біз ауруханаға жатқызып, тиісті емін тағайындайтын боламыз. Ал жедел респираторлық вирустық инфекциялар, тұмаулар, яғни жеңіл, орташа ауыр болып бөлінеді. Соған байланысты қазіргі таңда қабылдау бөлімінде дәрігерлер іріктеу жүргізіп, қажетті науқастарға жатқызу көрсетілімі бойынша тиісті емін тағайындап жатқызылады. Ал көбінесе келетіндер дене қызуы көтеріліп, сәбиінің мазасыздануына байланысты қазір халықтар дүрлігіп көптеп қабылдау бөліміне қаралуда. Оның бәрін бірдей әрине жатқызуға көрсеткіш болмаса, біз жатқызбай тиісті ем-домын амбулаториялық емге жіберілетін болады. Оның барлығы жұқпалы аурулар ауруханасының қабылдау бөлімінде әрине қаралып, сонымен әрі қарай аурулар, пациенттер сұрыпталатын болар. Иә, әрине, сонымен қатар айтып өтетінім, науқастар бұндай аурумен күдіктеніп, жоғарғы дене қызуы көтеріліп, жөтел, түшкіру белгілері байқаған кезде бірден алып ұшып ауруханаға жүгірмей, бірінші өзін өзі оқшаулап үй жағдайында. Бұның бірден бір жаңа әріптестеріміз айтып өткендей, бұның емі вакцинация болып табылады, яғни екпе. Екпе алмаған жағдайда мұндайда жеке басының қауіпсіздігін және де қоршаған ортасының қауіпсіздігін сақтау үшін үйде қаралып, сұйықтықтар көп ішіп, ауыз мұрын қуыстарын жиі-жиі шайып, түрлі витаминдер ішіп, үйде қаралады. Ал дене қызуы түспеген жағдайда емханадан дәрігерлер шақырылып, қарап тексеріп, дәрігерлер тиісті емін беретін болады. Талғат Жанатұлы, маман ретінде айтыңызшы, жалпы тұмау мен жедел вирусты респираторлы жұқпалар екеуінің айырмашылығы бар ма? Бұлардың бәрі жоғарғы тыныс жолдарының зақымдануымен өтетін вирустық инфекция. Бұл, яғни тұмау, бұл грипп А, грипп Б деп өзінің несіне қарай бөлінеді. Олар грипп, тұмау әрине ауыррақ өтеді, жедел респираторлық вирустық инфекцияға қарағанда. Бұны көбінесе жаңа әріптестеріміз айтып өткендей, бұл жас өспірімдер және де қауіп қатерлі топтағы ол егде жастағы кісілер, содан кейін жүкті әйелдер. Мұндай жағдайда бұл кісілерді бірден бір қорғау шарасы, яғни екпе уақытылы екпесін алып, тиісті іс шара қолданған дұрыс деп ойлаймын. Сонымен қатар айтып өтерім, қазір халықта тұмауратып ауырса, дене қызуы көтерілсе, бірден антибиотиктің екпесіне, көмегіне жүгінетін болады. Және де жасамаса, неғып жасамады деп дүрлігіп жатады халық. Ол вирустық инфекцияны емдемейді. Ол тек қана жаңағы вирустық инфекцияның асқыну түрлерінде, яғни пневмония, тағы да басқа менингит болған кезде, екінші бактериалдық инфекция қосылған кезде ғана антибиотикалық терапия тағайындалады. Ол міндетті түрде дәрігердің қарауымен тағайындалатын болады. Ал бірден өз бетінше антибиотикті аптекалардан, дәріханалардан барып, жаздырып алып, кісілер өздерінің балаларына жасап, яғни балаларының өзінің иммундық жүйесін одан бетер төмендетіп, тағы да басқа түрлі асқынуларға алып келіп жатқан жағдайлар бар.
негізі үйде көп жатып алмай, ауруды асқандырмай, қандай жағдайда болсын келіп дәрігерге көрінген абзал дегіңіз келеді ғой. Көп рахмет. Олай болса, хабарымызда бейнероликпен жалғастырсақ. Күз аяқталып, қыстың ызғары сезіле бастаған кезде тұмауратушылардың көбейіп кететіні анық. Сондықтан аурудың алдын алып, сақтана білген жөн. Жедел респираторлық вирустық инфекциялар мен тұмау бұл вирустардан туындайтын тыныс алу жолдарының ең көп таралған аурулары. Олар ауа тамшылары арқылы науқас адамнан жұқтырылады. Жедел респираторлық вирустармен ауырған адам жөтелгенде немесе түшкіргенде вирус бөлініп, мұрынның жоғары тыныс жолдары кеңірдек, бронхтың сілекейлі қабығы арқылы ағзаға енеді. Суық деген кездегі негізгі белгілер – мұрынның бітелуі, тамақтың қышуы, дауыстың қырылдауы, жөтел, дене қызуының көтерілуі, әлсіздік, бұлшық еттердің ауруы және тағы басқалар. Тұмау әсіресе балалар мен жүкті әйелдер үшін өте қауіпті. Ол жүктіліктің қалыпты өтуіне, шарананың дұрыс дамуына қауіп төндіреді. Жүкті әйелдерді емдеу қиын, өйткені жатырдағы балаға кері әсер ететіндіктен бұл кезде дәрі-дәрмек ішуге болмайды. Тұмаудың жүкті әйелдерге қауіптілігі түсік тастауын немесе мерзімінен бұрын босанып қалуында. Балалар мен жүкті әйелдерді емдеу тек дәрігердің тағайындауы бойынша және дәрігердің бақылауымен жүргізілуі керек. Хабарымыз жалғастырамыз Аида Ерланқызы. Жалпы тұмаудың басталу белгілері қандай болады екен, достар, айтып берсеңіз. Тұмаудың жедел респираторлық инфекцияның нағыз өршіп тұрған кезеңі болып тұр. Ең бастапқы белгілері ол бізде шырышты бөліністің бөлінуі мұрыннан, сонымен қатар тамақтың жыбырлауы, әлсіздік, жалпы бұлшық еттің ауырсынуы, дене қызуының көтерілуі болып табылады белгілері. Енді қазіргі таңда айтып жатырмыз ғой, жедел респираторлық инфекция менен тұмау екеуі қатар жүреді. Бұл түрде міндетті түрде жедел респираторлық инфекцияда бізде жеңіл ағымда өтеді, сонымен қатар мұрыннан шырышты қабат бөліністер бөлінеді, содан кейін тамақтың жыбырлауы жүріп болғаннан кейін бізде дене қызуы қосылып жатады. Ал тұмауда керісінше бірінші дене қызуынан басталады, содан кейін ғана барып жаңа катаральды белгілер қосылып жатады. Емханада осындай белгілермен келген пациенттерге қандай көмектер көрсетіледі екен? Алғашқы медициналық бастапқы көмек туралы. Бізде емханада, әрбір емханада сүзгі бөлімдері, яғни фильтр ұйымдастырылған. Ол жерде арнайы медицина қызметкерлері, яғни дәрігер және мейірбикеден тұрады. Міндетті түрде жаңағы балаларда, ересектерде дене қызуы көтерілген кезде осы сүзгі бөлімі арқылы өтеді. Ары қарай бізде жаңағы аймақтық дәрігердің бақылауында және мейірбикенің бақылауында болады. Жаңағы орташа, ауыр, жеңіл дәрежелеріне қарай, бізде жеңіл орташа дәрежесі болса, өзіміз амбулаторлық ем ұсынып, бақылауға алып отырамыз. Ал егер ауыр дәрежесі болған жағдайда, біз жаңағы стационарға жатқызуға жіберіп отырамыз. Және ең бастысы, ол бізде алдын алу шаралары болып табылады. Яғни қазақта сөз бар ғой, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деген. Сондықтан міндетті түрде жаңағы құнарлы тамақтану, ең бастысы жаңағы әріптестер айтқандай, екпені уақытылы алып отыру, сонымен қатар бөлмемізді желдетіп отыру, дер кезінде аймақтық дәрігерлерге хабарлама беру. Балалар арасында тұмау туралы айтсаңыз, жалпы балалардың тұмаумен ауруы олардың қорғаныш қабілеттерінің әлсіреуіне алып келеді, өсіп келе жатқан жас ағза үшін әрине ол қиын нәрсе. Осы туралы айтып берсеңіз. Жалпы иә, қазіргі таңда балалар арасындағы тұмау өте қатты өршіп тұр. Бұл жағдайда бізде міндетті түрде құнарлы жаңағы дәрумендерді беру, ата-аналар әрдайым балаларды бақылауда ұстап отыру болып табылады. Яғни дер кезінде жаңағы дәрігерлерге хабарлама беріп отыру қажет бұл жағдайда. Енді үш жерде кішкене қосып кетсеңізші, кіші балаларды үйлерге барады, учаскелік дегендерді ше, үй аралау туралы айтып кетіңізші енді. Бізде жаңағы үй жағдайында арнайы дәрігерлер қызметтерін ұсынады ғой, үй жағдайында шақырып жатады. Сол кезде міндетті түрде мейірбикеге дәрігер қаралымында жаңағы хабарлап отыру қажет. Біз сол бойынша балаларды қарап бізде жаңағы арнайы дәрігерлердің арасында аймақтық дәрігерлерге үйге шақырту қызметі бар, иә. Сол кезде мейірбикенің және дәрігердің қаралуы арқылы балаларды біз міндетті түрде қарап өзіміздің бақылауымызға аламыз. Және дұрыс ата-аналарға ақпаратты халықты ақпараттандыру дейді ғой, ата-аналарға дұрыс хабарлама беріп отырамыз. Рахмет, хабарымызды бейнероликпен жалғастырамыз. Тұмау
Бұл жөтелу немесе түшкіру кезінде ауа тамшы жолымен, кір қолдармен, ластанған тұрмыстық заттар арқылы адамнан адамға оңай таралатын жіті вирустық инфекция. Нышандары: бас ауруы, мұрынның бітелуі, тамақтың жыбырлауы, жөтел, құсу, температураның жоғарылауы, қалтырау, әлсіздік, іш өту, бұлшықеттің, буынның және сүйектің ауырсынуы. Ауырып қалмау үшін не істеу керек? Сүйіктікті көп мөлшерде ішу, қолды үнемі сабындап жуу немесе дезинфекциялық құралдармен сүрту, салауатты өмір салтын ұстану, шынығу, таза ауада көбірек болу, ылғалды жинастыру жүргізіп, бөлмені желдету, салқын тигізбеу, ауа райына сәйкес киіну, жаңа піскен жемістерді, көкөністер мен жидектерді тұтыну, бір реттік медициналық маскаларды қолдану, түшкіретін және жөтелетін адамдармен байланыс болу, түшкіру және жөтелу кезінде бір реттік орамалдарды қолдану, екпеден уақытылы өту ұсынылады. Хабарымыз жалғастырамыз. Назира Құдайбергенқызы, жалпы санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті тарапынан халыққа қандай ұсыныстар беріледі осы тұмаудың алдын алу туралы? Жалпы егер науқас адам өзінен осындай тұмау, жіті респираторлы вирусты жұқпан клиникасын өзінен байқаған сәтте, бірденен қоршаған ортаға қауіптілігін қауіпті болмау үшін өз-өзін оқшалауды ұсынамын. Яғни жұмыс орнына, мектепке барудан шектеліңіз, үйде міндетті түрде жеке бас гигиенасын сақтаңыз, бөлмені жиі желдету, ылғалды тазалау сияқты жұмыстарды атқару керек. Сонымен қатар қазіргі таңда маусым өсіп тұрған кезде адам көп шоғырланатын орындарда баруға шектелуді ұсынатын едім. Яғни адам көп шоғырланатын орындарға міндетті түрде бір реттік бетперде кию ұсыныс, және жаңа түшкіру, жөтелу этикеті деп атаймыз. Яғни түшкірген, жөтелген кезде міндетті түрде бет орамалды немесе бір реттік жаңағы салфеткаларды пайдалануды ұсынатын едім. Және сонымен қатар жалпы халық емі, яғни С витамині, дәрумендерге бай тағамдарды пайдалану, бұл таңқурай шайын, лимонмен көптепен сұйықтықтарды ішу, сонымен қатарына қыс мезгілінде дәрі дәрмектерді өз бетімен қабылдаудан тыйылу қажет. Рахмет, бұл рахмет. Яғни халық медицинасы да артықты кетпейді дегіңіз келеді. Талғат Жанатұлы, сіз дәрігер ретінде жалпы бұл қорғаныш, адамның қорғаныш қабілетін көтеру үшін қандай амалдарды ұсынар едіңіз? Қалай кеңес бересіз дәрігер кеңесін? Адам бірінші ретте әрине әр адам өзіне салғырт қарамауы тиіс деп ойлаймын. Өйткені қазіргі мына айтып өткендей жасөспірімдер, сәбилер көптеп ауруда дегеніміздей, осы бірден бір салғырт қарамаудың салдары ол, яғни екпен уақытылы маусым кезеңін басталғанда екпеге барып, тиісті екпені алып, және де жеке басты гигиеналық талаптарды сақтай отырса, әрине біздің халқымыз, ұлтымыз сау болып, келешегіміз жақсы болады деп сенемін. Олай болса, ауырғаннан ауырмаудың алдын алайық дегіңіз келеді ғой. Кез келген ауруды емдегеннен гөрі оның алдын алған дұрыс. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сырқаттанушылықты, асқынуларды және өлім-жітімді айтарлықтай азайтатын, халықты тұмаудан қорғайтын жалғыз және тиімді шара ретінде тұмауға қарсы вакцинациялауды ұсынады. Тұмауға қарсы вакцинациялау еңбекке жарамсыздық қағазы бойынша төленетін төлемдерді және өндірістік шығындарды, сондай-ақ олардың асқынуларын емдеуге кететін шығындарды екі есе қысқартатыны дәлелденді. Тұмауға қарсы егілгендерді инфекция жеңіл өтеді, асқынулар мен өлім-жітім жиілігі азаяды. Тұмаудан сақтану үшін халық көп жиналған орындарда болмауға, елмен ара қашықтық сақтауға, салқын тигізіп алмауға тырысу қажет, және ауа райына сәйкес киініп, бетперде тағуды естен шығармаңыздар. Сақтық шараларын барынша ұстанған адам аурудан да алыс болады. Сақтансаңыз, сақ боласыз. Жамбыл телеарнасынан берілетін Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұлт саулығы хабары өздеріңізден медицина саласындағы ой пікірлеріңізді, шешімін таппаған мәселелер жөнінде сұрақтарыңызды, ұсыныс пікірлеріңізді күтеді. Біздің байланыс телефонымыз 45 14 52. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.